күн, қымбатты қазақ елі, қайырлы күн, құрметті қостанайлықтар. Сағат тілі 12:00, демек сіздермен бірге әдеттегідей 1,5 сағат, яғни 90 минут бойы тікелей эфирде тобыл тынысы ақпараттық танымдық сазды бағдарламасы. Бейсенбі берекелі болып күндеріңіз сәтті, көңіл күйлеріңіз керемет болсын дейміз. Түскі астарыңыздың алдында біз сіздерге әсем мән сыйлап, қызықты деректермен бөлісетін боламыз. Бүгін эфир тізгінінде мен Гүлсезім Шоқанқызы, және менің әріптесім Анель Пимичева. Кайрлы күн. Добрый день, дорогие телезрители. Ну что, время 12:00, а это значит, мы начинаем нашу любимую программу «Тобыл тынысы». В ближайшие полтора часа будьте с нами у экранов телевизоров, ну и, конечно же, поговорим с вами о интересных темах. Поделимся интересной, полезной информацией, потому что наша креативная группа подготовила для вас много чего. В первую очередь рубрики, а также зажигательные музыкальные композиции. Напоминаем, номер студии 54-3904, код города 714-2. Если сегодня у ваших родных и близких знаменательная дата, либо день рождения, звоните по данному номеру телефона и поздравляйте. И в нашей студии станет теплее, ну и, конечно же, будет приятно вашим родным. Я қымбатты телекөрермен, біздің шығармашылық ұжым сіздерге арнап қызықты айдарлар мен танымдық ақпараттар дайындап үлгерді. Сондықтан да арнамыздан алыстамай 1,5 сағат 90 минут бойы бізбен бірге болыңыздар. Сондай ақ құрметті телекөрермен, мүмкін көрермендеріміздің арасында туған күн иелері бар шығар, немесе жақындарыңызды, туыстарыңызды, достарыңызды мерекелерімен, туған күндерімен құттықтағыларыңыз келсе, біздің байланыс телефонымыз сіздер үшін әрқашан ашық. Сондай ақ біздің студиямызға алдағы уақытта қонақтарымыз келіп жайғасады. Қонақтарымызға сұрақтарыңыз болса, біздің бағдарламаға деген сұрақтарыңыз, жылы лебіздеріңіз болса, хабарласыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Біздің байланыс телефонымыз 54-39-04, Қостанай қаласының коды 8-714-2. Біз сіздерді күтеміз, хабарласыңыздар. Сондай ғана енді біздің дәстүріміз бойынша бағдарламамыздың шымылдығын ашу үшін ең алдымен ауа райына кезек берейік. Ауа райын қарап алайық, одан кейін арнамызға қайта оралатын боламыз. Да, замечательная идея, дорогие телезрители. Давайте узнаем, что же нас сегодня ожидает, какую цифру покажет столбик термометра. В эфире рубрика «Прогноз погоды». Жаркие деньки нас действительно радуют. 31 градус выше нуля, дорогие телезрители. Я думаю, и вы также воодушевлены данной погодой. Ну, у природы нет плохой погоды, вне зависимости от того, будет ли она переменчивой или солнечной. Конечно же, в первую очередь нас согревают те, кто находится рядом с нами. Дорогие телезрители, в нашем случае это вы, наши постоянные телезрители, кто смотрит программу «Тобыл тынысы». Для вас, я думаю, также мы, телеведущие, составляем немалую роль в поднятии вашего настроения, особенно с помощью этой программы. Ну что, программа началась буквально 5 минут с начала эфира, но к нам уже пришло поздравление. Гүлсезім, давай поздравим нашего именинника. Я қымбатты телекөрермен, бүгін көрермендеріміздің арасында туған күн иелері бар екен. Мәселен, соның бірі бүгін Сабыров Шүкірбек Шобанұлы 40 жасқа толып жатыр екен. Яғни Сабыров Шүкірбек Шобанұлын өзінің достары туған күнімен шын жүректен құттықтайды. Яғни Шүкірбек мырза, сіздің отбасыңызға амандық, деніңізге саулық, жұмысыңызға табыс тілейміз. Әрқашанда бақытты ғұмырлы болыңыз. Тілек білдірушілер сіздің жақын достарыңыз Ғалымжан, Жәнібек, Жанболат, Жасұлан, Бейбіт және Сәке. Сізді туған күніңізбен шын жүректен құттықтайды және сізге әлемдегі барлық жақсылықты тілейді. От лица телеканала «Костанай» мы действительно поздравляем вас с днем рождения. Пусть каждый день в этом году будет наполнен яркими и запоминающимися событиями. Дорогие телезрители, мы напоминаем, что находимся в прямом эфире. Номер студии 54-39-04, код города 714-2. Также вы можете прислать нам свои сообщения по номеру телефона, который указан внизу экрана. Это
с помощью месседжеров WhatsApp и Telegram прислать сообщение, которое не останется без внимания. Мы также можем поздравить ваших родных и близких. Яхымбатта телекурермен, тағы да туған күн иелері болса, біз сіздерді асыға күтеміз. Бізге хабарласып, өздеріңіздің жүрек жарды тілектеріңізді жолдасаңыздар болады. Сондай-ақ, құрметті телекурермен, біздің байланыс телефонымызға хабарлассаңыздар болады. Сондай-ақ, біз барлық әлеуметтік желіде бармыз. WhatsApp, Instagram, Telegram, тіпті TikTok-тың өзінде бармыз. Біздің парақшаларымызға жазылы, осы Қостанай қаласында, жалпы Қостанай облысында қандай жаңалықтар болып жатқанын біле аласыздар. Және біздің парақшаларымызға жазылы, өздеріңіз Лөпілдеріңізді басып отырсаңыздар болады, себебі сіздердің лөпілдеріңіз біз үшін үлкен қолдау. Біз сіздерді күтеміз, хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Да, Гульсезам, я думаю, каждый человек может создать историю. Даже в том плане, что он может придумать интересные изобретения, которые упростят жизнь людей, а также, в первую очередь, просто быть лучезарным человеком, который греет душу каждому, кто находится рядом, возможно, и стать хорошим мотиватором. Но помимо этого, сегодня также в странах нашего мира отмечают различные праздники. Давай вместе нашим дорогим телезрителям расскажем о них. Я қымбатты телекөрермен, жалпы біздің дәстүріміз бойынша біз әр күні не болатынын сіздермен бөлісіп отырамыз. Қандай қызықты ақпараттар бар, қандай біз білмейтін мәліметтер бар деген секілді. Енді сондай ақпараттардың бірлігімен сіздерді таныстырып өтейік. Бүгін мәселен 20 маусым жаздың ішіндегі ең ұзақ күн екен. Дәл 20 маусым. Жалпы ғалымдардың зерттеуі бойынша бұл дәл 20 маусым жаздың ең ұзақ күні болып есептелінеді. Сондықтан да күн ұзақ, түн қысқа деп айтсақ болады екен. Вот это замечательно. Значит, дорогие телезрители, наслаждаемся этим днем. Тем более 31 градус выше нуля, а это значит жаркий, теплый день, который действительно должен пройти продуктивно. Но мы это говорим неспроста, потому что также 20 июня во всем мире отмечают День эффективности. К сожалению, данная дата является неофициально зарегистрированным праздником, но на просторах интернета уже замечают то, что многие люди друг друга поздравляют с этим днем. В первую очередь, цель данного праздника это, конечно же, повысить нашу эффективность, ну и, конечно же, качество жизни. Потому что под словом эффективность мы подразумеваем разные вещи. В первую очередь, хорошую работу, продуктивный день, ну и, конечно же, добрых людей, которые находятся рядом с нами. Дорогие телезрители, мы поздравляем вас с этим праздником. Ну и продолжаем. Сондай-ақ, өзінде білесіміз, біз мемлекеттік рәміздерімізді аса бір ұлықтаймыз, жалпы құрметтейміз, бірінші орынға қоямыз, әрқашан. Сол секілді бүгінде Аргентина мемлекетінде мемлекеттік ту күні екен. Жалпы бұл мереке 1911 жылы бекітілген, содан бастап 1911 жылдан бастап 20 маусым Аргентина елінде мемлекеттік ту күні болып бекітілген екен. Әрине, бұл үлкен қуаныш, себебі мемлекеттік рәміздер әрқашан да ол бірінші орында болу керек. Және оны сыйлауымыз керек, оны құрметтеуіміз керек. Ол әрине біздің мақсатымыз және міндетіміз десек болады. Сондай-ақ, Аргентина мемлекетінің халқын десек болады. Жалпы бүгінгі мемлекеттік ту күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Да, наша полезная информация на этом не заканчивается, дорогие телезрители. Но и в первую очередь хотелось бы сказать, действительно, Гульсезам, ты права. Каждую страну отличает и показывает ее особенность именно ее национальный флаг, герб, гимн. То есть те самые символы, которые действительно нужно хранить как зеницу ока. Сондай-ақ, енді әр күні бір қызықты оқиға болады, қызықты мереке болады, иә, сол секілді бүгін Wi-Fi күні екен, әлемдік, халықаралық. Жалпы енді Wi-Fi десе, бірден біздің есімізге, біздің күнделікті өзімізбен бірге қолданатын әлеуметтік желі есімізге түседі. Неліктен? Себебі қазір ақпараттың дамыған заманы, сондықтан да осы әлеуметтік желі, интернет бізге ауадай қажет, иә, сондықтан да бұл бір қуанышты мерекелердің бірі десек болады, иә. Арнайы жалпы бұл мерекенің қабылданғаны көп болмаған.
дегенмен де сол уақыттан бері қабылданып, әлі күнге дейін бір өзінің құндылығын жоймады деп айтсақ болады. Вот это замечательный праздник. Действительно, о нем я узнаю от тебя, Гульсезим. Я думаю, и наши дорогие телезрители обрадовались, потому что без Wi-Fi мы не представляем свою жизнь. Действительно, отключить нам Wi-Fi, и как будто бы мы остаемся без рук. Сегодня мы привыкли работать с помощью гаджетов. Многие системы мобилизовались, в том числе активизировались, допустим, та же система в Казахстане, которая упрощает нам жизнь, это ЕГОВ. То есть можно не ходить в ЦОН и с помощью электронного правительства получать определенную нужную услугу. Действительно, замечательный праздник. Но давай узнаем, что же нам расскажет календарь событий, какие праздники сегодня остались в истории Казахстана. Расскажем в рубрике «Тарихтағы осы күн» – это день в истории. Күн тарих бетінен өшпейтін қандай маңыздылық қайы маусым айының 20-шы жылдызында тарихта болған оқиғалар тізімі. Бүгін халықаралық су абақтардағы пілдерді қорғау күні. Бұл мерекен атап өту туралы бастаманы 2009 жылы жануарларды қорғау ұйымы көтерген. Бұдан бөлек бүгін бүкіл әлемде халықаралық Wi-Fi күні аталып өтіледі. Осы жаһандық бастама цифрлық теңсіздікті жоюды көздейді. Себебі ғаламтор арқылы халықтың білімін ғана емес, компьютерлік сауаттылығын арттырып, сондай-ақ көзқарасын кеңейтуге болады. Бүгінде әрбір мемлекеттің экономикалық дамуы цифрлық әлеуетке тікелей байланысты. Ел оқиғаларынан 1930 жылы Жоғары Мариана көмір қабаты бойынша бірінші Қарағанды шахтасының құрылысы басталды. Ал 1992 жылы Алматыдан Үрімжіге алғашқы халықаралық теміржол қатынасы ашылып, бірінші жолаушылар пойызы жолға шықты. 2013 жылы белгілі қазақстандық әнші, композитор, үркер тобының негізін қалаушы Айдос Сағат Біріккен Ұлттар Ұйымының босқындар ісі жөніндегі агенттігінің Қазақстандағы алғашқы ерікті елшісі атанды. 2014 жылы Кассат-2 қазақстандық жерсерігі орбитадан алғаш рет телеметрикалық ақпарат берді. Ал 2017 жылы режиссер Ақан Сатаевтың «Анаға апарар жол» фильмі Нью-Йорктегі кинофестивальде үздік көркем фильм атанды. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, қайырлы күн дейміз, күндеріңізге сәттілік тілейміз, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Яқын батты телекөрермен, өздеріңізде білесіздер, қазір бізде жаз мерекесі, жаз маусымы десек те болады. Жайдарлы жаз жалпы адамның көңіл күйіне әсер ететін, жалпы адамды қуанышқа бөлейтін мезгілдің бірі десек болады. Жалпы енді жаз мезгілінде көп адамдар суға түсуге асығады, далада серуендеп, ойнауға, жалпы серуендеуге асығады. Дегенмен де өздеріңізде жаңа көрдіңіздер, біздің ауа райынан 33-ден жоғары көрсеткішті көрсетіп тұр. Алдағы уақытта да қазгидромның айтуы бойынша, алдағы уақытта да бізде аптап ыстықтар күтілуде, сондықтан да барынша қорғанып, өзімізді күтіп, үйден шықпауға тырысайық, әсіресе жүрек ауыратын, қан қысымы жоғары адамдар барынша үйден шықпай өздерін күтіп, үйде болғаны дұрыс, себебі күннің ыстығы ешбір адамды аямайды, тіпті жас балалардың өзін қатты соғып тастауы мүмкін, сондықтан да өзімізді күтіп, барынша үйде отырайық. Да, замечательные слова. Действительно, дорогие телезрители, берегите себя и своих близких. В первую очередь, если мы говорим, что зимой нужно носить с собой шарф, перчатки, ну и, конечно же, шапку теплую, то в летнее время года также не стоит забывать про головной убор. Ну и, конечно же, солнцезащитные очки и крем. Головной убор нас спасет от солнечного удара в первую очередь. Поэтому, если вы хотите хорошее самочувствие, дорогие телезрители, обезопасьте себя и приобретите кепку, платок, либо панамку. Это действительно одни из мер безопасности, но и также не забывайте о правилах техники безопасности на воде, потому что в такую жаркую погоду в первую очередь хочется чего? Хочется искупаться, хочется сходить на водоемы, конечно же, купайтесь в особых местах, которые имеют специальное разрешение,
именно там наши сотрудники департамента чрезвычайных ситуаций уже провели очистку берегов, уже провели очистку дна, определенные мероприятия мониторинга, поэтому там действительно безопасно купаться, ну и в первую очередь, в случае чего, конечно же, вам окажут первую помощь. Ну и не забываем о том, что в эти дни все может быстро воспламеняться из-за жары, из-за погодных условий, поэтому также сохраняем технику противопожарной безопасности. Бірақ Гүлсезім, сен жаңағына жаз мерекесі деген келді, шынымен де жаз бұл жалпы бүкіл үш ай, маусым, шілде, тамыз болмасын, біз үшін мереке, жанымыздың мерекесі бір жағынан, себебі бұл кезде қалаған нәрсенің барлығын істеуге болады. Бір жағынан демалыс уақытта. Адамдар жазғы өзіндік бір еңбек демалысына шығады. Бұл кезде басқа қалаларға барып, туысқандарыңызды көріп, осындай бір көңілдеріңізді көтерсеңіздер, бірден бір керемет мүмкіндіктердің бірі деп айтсақ, әрине де бұл тек қана жаз мезгілінде орын алады, себебі басқа кездері біз жұмыс атқарамыз, кейде уақыттың аз болғаннан біздің туысқандарымызға, жақын жандарымызға уақыт бөлмей қалуымыз да мүмкін, дегенімен олардың бар екенін, олардың сіздер үшін маңызды екенін көрсетіп тұру әлде қашан маңызды. Иә, дұрыс айтасың, жаз береке, мерекелерге толы мезгіл десек те болады. Иә, Анел, жалпы енді әр ұлттың өзінің салт дәстүрі бар секілді, біздің бағдарламаның да дәстүрі бар. Иә, біз ауа райын тамашаладық, тарихтағы осы күн айдарын көрдік, енді бір керемет әсем әуенімізді тыңдап алсақ қалай қарайсың? Иә, енді жаз мерекесі дегенде ең біріншіден көңілімізде де шаттық, мереке, қуаныш орнайды, сондықтан қымбатты телекөрермендер, студиямызда керемет ән шашу. Сен тағы да жүрсің дей,
гауқарыма айналдым жүрегімнің жауқарына. Менің кел тағы да, сен тағы да, жүзікте тағылайын саусағына. Балаймын сен әдімі гауқарыма, айналдың жүрегімнің жауқарына. Ну что, дорогие телезрители, мы снова с вами, и наш эфир, прямой эфир продолжается. Также в Казахстане продолжается акция «Таза Казахстан», которая стартовала под началом нашего президента Касым-Жомарта Кемелевича Токаева. Действительно, эта акция имеет многоразовый эффект. Ну и в первую очередь хотелось бы отметить, что под эгидой проводятся различные мероприятия, как очистка берегов, как субботники, и, конечно же, в первую очередь акции, мероприятия «Таза Бейсенбі». Бейсенбі значит четверг, чистый четверг. Дорогие телезрители, давайте все вместе будем сохранять чистоту, выходить на субботники, в первую очередь держать свое рабочее место. Даже свое рабочее место держать в чистоте тоже входит под данную акцию, ну и в первую очередь место, где мы живем. А давайте облагораживать территории, высаживать саженцы деревьев, поливать, ухаживать за саженцами, которые растут вблизи вашего дома. Ну и, конечно же, бережно относиться к нашей окружающей среде, к нашей экологии. Янель, өзінде білесін, президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы өзінің жолдауында да айтады, бұл акция уақытша емес, өзіндік маңызы бар және алдағы уақытта да жалғасын табатын акция деп өзінің сөзінде бір айтқан болады. Не, шынымен де бұл уақытша акция емес, тіпті өткен айда, осыдан 2 ай бұрын басталған болады. Не, тіпті әлі күнге дейін жалғасын тауып келе жатыр, тіпті өзінің қаншама бағыттары бар, мәселен, сол бағыттың бірі жаңа өзің айтқандай таза бейсенбі акциясы. Жалпы бұл акция барысында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Жастардың тарапынан болсын, жалпы қоғам белсенділерінің тарапынан болсын, кез келген жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, жастардың қызығушылығын арттыру мақсатында, жалпы елімізді гүлдендіру мақсатында түрлі іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Мәселен, соның бірі күні кеше ғана осы Тобыл қаласында жастарға арналы болашақ, яғни жас болашақ деген бағдарлама аясында жастарға арнайы квест ұйымдастырылып, сол квесттің нәтижесінде бір 50 шақты студент қатысып, бір сағаттың ішінде 70 қапшық шын ыдыстар мен жалпы түрлі қоқыстарды шығарған екен. Жалпы бұның өзі бір үлкен нәтиже деп айтсақ болады. Сондай өзің де білесің, күні кеше ғана осы Елубай Өмірзақ атындағы жастар сарайына барлық аудан, ауыл әкімдері, тіпті қала, облыс әкімдері толық жиналып, осы Таза Қазақстан акциясында осы Қостанай қаласында қандай жұмыстар атқарылып жатыр, алдағы уақытта қандай жұмыстар іске асырылады деген секілді сауалдарға жауап берген болатын. Яқымбатты телекөрермен, осы Қостанай қаласында, жалпы Қостанай облысында қандай жаңалықтар болып жатқанын біздің парақшаларымыздан, біздің YouTube арнамыздан біле аласыздар. Сондықтан да Қостанай ТВ арнасына жазылып, күн сайын 20:30-дан 21:30-ға дейін арқа ақпаратын тамашалаңыздар. Осы Қостанай қаласында қандай жаңалықтар болып жатқанын біле жүріңіздер. Но помимо социальных сетей, нас также можно смотреть через телевизор. Дорогие телезрители, подключайтесь к нам, смотрите наши программы и не пропускайте их. В первую очередь, конечно же, чтобы узнать самую свежую информацию о нашей Костанайской области, включайте в 20:30 программу «Арка Ахпарат» на казахском языке, ну и, конечно же, в 21:30 на русском языке. Наши корреспонденты, наши коллеги трудятся для вас, чтобы, конечно же, передать самую нужную, свежую информацию, и чтобы вы получали ее в первую очередь. Ну и, конечно, как и отметила Гульсезам, мы есть во всех социальных сетях, работаем и на платформе YouTube, Telegram, Instagram, TikTok, Facebook, поэтому также на этих платформах можно смотреть новости и наши программы. Янель, енді біз бұл ақпараттарды жайдан жай айтқан жоқпыз, иә. Жалпы құрметті телекөрермендер, аздаған минуттардан соң студиямыздың төріне қонақтар келіп жайғасады. Сондықтан да өздеріңіздің сауалдарыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, қонақтарымызға қойсаңыздар болады. Яғни қазір
жаз мезгілі, аптап ыстық келе жатыр алдағы уақытта жалпы күннен қалай қорғану керек, жалпы ыстықтың алдын қалай алуға болады деген секілді сұрақтарға жауап ала аласыздар. Сондықтан да біздің арнамыздан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Аздаған минуттардан кейін, керемет бір әсем әнімізден кейін студиямыздың төріне бірінші лектің қонақтары келіп жайғасатын болады. Да, дорогие телезрители, подготавливайте свои вопросы для наших дорогих гостей. Номер студии 54-39-04, код города 714-2. Лето, период, когда как-никак важно соблюдать технику безопасности не только на воде, но и на суше. Поговорим о данной теме, поэтому будьте с нами на одной линии. Ну а сейчас в нашей студии звучит замечательная музыкальная композиция. Алдымнан аңғарлар қапта, таулардан орғып өтемін саңғарлардатта. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлғарым арманнан дәтті. Қымбатты телекөрермен, сіздерге уәдеткеніміздей студиямыздың төріне бірінші лектің қонақтары келіп жайғасты. Ең алдымен қонақтарымызбен таныстырып өтейік. Аязбек Сқақов, төтенше жағдай департаментінің ресми өкілі, Қадиша Әкібасова, апаттар медицинасы орталығының фельдшері. Студиямызға қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай?
Сәлеметсіздерме, жақ көңіл күйлеріңіз жақсы. Керемет. Жалпы, Хадиша ханым, енді сіз апаттар медицина орталығының фельдшерісіз. Жалпы, сіз осы орталық халыққа қандай көмек көрсете алады? Жалпы, қалай көмектеседі? Апаттар медицинасы орталығының негізгі міндеттері ол төтенше жағдайда шығу, және алғашқы медициналық көмек көрсету, және психологиялық көмек көрсету. Апат кезінде зардап шеккендерін көмек көрсетеміз, және оларды ауыр жағдайда ауруханаға апарамыз. Жеткізіп апарамыз, и анда уже көмек көрсетеді. Әдетте апаттардың түрі қаншалықты көбірек кездеседі? Қандай апат түрі қаншалықты көбірек кездеседі? Көбірек кездеседі ол негізгі пожар. Сосын жол апаттары, жол апаттарға шығамыз. И сосын ол медициналық жүргізушілер өткіземіз сол жағдайда. Жалпы, өзіміз барлығымыз білеміз, қазір бізде жаз мезгілі, алдағы уақытта аптап ыстықтар келе жатыр деп жатырмыз. Енді осы жаз мезгілінде негізі өрт болуы ықтималдылығы өте көп. Жалпы, сол өрт неден шығады? Жалпы, біз өзіміздің статистикамызға келетін болсақ, мына өрт қауіпті кезең дейді ғой. Айтқанда, пожар опасный период деп айтады, аударғанда. Сол біз басталған бері Қостанай облысымызда екі орман алқаптарында екі өрт тіркелді. Олардың даланың шөп жануы, бірақ ол мына біздің орман алқаптарында. Бізде өзі Қостанай облысында 11 орман алқабымыз бар. 39 лесничество дейді, орман нелеріміз бар, және екі парк дейді, ұлттық бұл нелеріміз, бұл Наурызым ауданында табиғи қорығымыз, және Амангелді ауданындағы Алтын дала деген табиғи қорық болып саналады. Осылардың ең басы осы жерлер бізде үлкен назарда, өзіңіз білетіндей Мендіқарада бізде ағаштарымыз бар. Бұл енді өзіңіз білетіндей 2022-де бір оқиға болып, мына біз Мәуліқөл ауданында дала өрті, үлкен дала өрті болды. Осы өртті болдырмау мақсатында біздің қызметкерлеріміз, деп айтайын, әрбір жұмысымыз біздің неден басталады, ол қағаздан басталады деп айтуға болады. Өйткені сондықтан да бізде Қостанай облысының әкімінің бекітілген жоспарымыз бар. Орман өрттерін алдын алу және жою деген. Сол берілген біздің жоспарымызға сәйкес, бізде қазіргі таңда 113 жеке құрам және 23 біздің техникаларымыз бекітіліп жұмылдырылған. Енді мынау сіздің сұрағыңызды айтып кететін болсам, өрт неден шығады? Өрттің бас себебі енді мына күн ыстықта болғаннан бері мынау адамдардың табиғи өрттің өзі былай екіге бөлінеді. Былай айтқанда сіздер түсініп отырсыз, табиғи болады және мынау адамның техногендік дейді ғой, солай болады. Техногендік деген бұл адамның қолымен жасалған. Мысалға, иә, ол мынау темекі шегеді. Немесе бір қазір даластық адамдар демалуға шығады, мысалға пісіреді бірдемен, иә, орман алқаптарында, мысалға, әрбір жерле бекітілген жерлерді пісіреді ғой. Сол кезде мына ошақтың қараусыз қалдығы. Және ал енді табиғи айтатын болсам, табиғи бұл күнгір күрі болып танылады. Табиғи күнгір күрі болады ғой, сол кезде күннің найзағайын жерге түсуі. Бұл табиға неге деп айтамыз. Ол осындай оқиғалар біздің мынау мысалы айтып кеткен Наурызым ауданында, Амангелді ауданында жиі болатын оқиғалар. Мысалға 23 жылы 6 өрт болды. Сол неде Наурызым ауданында сонда 6-ауда бәрі осы табиғидан болды. Өйткені мынау күнгір күреудің найзағайдың ағашқа түсуі. Ал қалғандары бұл адамдардың өздерінің несі болып табылады. Енді білеміз, қазір жаз мезгілінде адамдар көбіне далаға шығып, серуендеп, тіпті далада тамақтанған жақсы көреді, осы орманға барып, саяхатқа шығады деген секілді. Сол кезде адамдар нені ескеру қажет? Жалпы өзіңіз айтып жатырсыз, жаңа апат екі түрі бар, біреуі адамнан келеді, біреуі табиғи апат деп, иә? Жалпы, иә, күннің өзі ыстығын көрдіңіздер, адамдар демалады, әрине адамдар отбасымен шыққысы келеді, бірақ қауіпсіздікті ұмытпаған абзал. Сондықтан да біз енді жалпы бұның аясында бізді мына жеке құрам мобильді топ деп айтуға болады. Мобильді топ атауы оның. Мобильдік топқа бізде 105 мобильді топ құрылған, бұл Қостанай облысы бойынша. Бұл мобильді топтарда біздің төтенше жағдай департаментінің құтқарушылары деп айтайық, оның ішінде оған қоса жергілікті атқарушы органдар, әр ауданның полиция бөлімдері және осы мынау орман алқаптарының инспекторлары. Бұл кісілердің басты мақсаты осы мына кісілердің біздің демалып жатқан жерлерде үгіт насихат жұмыстарын жүргізу.
алдын ала ескерту. Өйткені адам болғасын, демалғасын кейбір кезде бүкіл ойдан шығып кетеді. Өрт емес, мысалға не жазады, тамақ пісіргісі келеді ғой, сол кезде қараусыз қалып қояды. Сондайлар оқиғалар болады, немесе әртүрлі оқиғалар енді тіркеледі ғой. Сондықтан да біз осы мобильді топтың ең басты мақсаты осы өрт сөзін ертерек үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу. Сол біз енді осы жұмыстарымызды әлі күнге дейін жүргізіп жатыр. Өрт қауіпті кезеңінен басталған. Бұл енді ең өрт қауіпті кезең біткенше дейін бұл жұмыс тоқталмайды. Енді халыққа бізді айтып шаршамаймыз деген сияқты ғой енді. Жалпы сондай жұмыстар қазір бізде өткізіп жатқан. Ал енді үгіт-насихат жобасы бойынша бұны қаншалықты жиі өткізесіз? Әлі күнге дейін өткізіліп жатыр дегендей, аптасына бір рет па, аптасына бірнеше рет па? Сонымен қатар үгіт-насихатты кімдерге жүргізесіз? Мысалға мектеп оқушыларына, немесе ересектерге? Жалпы біздің үгіт-насихат өте ауқымды өткізіп жатыр қазір. Бұл енді уақыт айтатын болсақ, бұл күнде өтеді. Бұл таңертең кешке дейін біздің жеке орам, айтып кеткен мобильді топтар. Оған қоса бізде механический дозор деген бар. Бұл құрамда біздің төтенше жағдай департаментінің аумақтық бір біздің жеке құраммен білесе, орман алқаптарындағы инспекторлар. Бұл кісілер сағат таңғы 9 мен 8 арасында жұмысқа түседі. Сол орман алқаптарын аралап жүреді. Бүкіл оқиғаларды қарап отырады ертерек бақылауда. Ал мектептерге айтатын болатын болсақ, қазіргі жаз кезі, балаларымыз біздің лагерде, қазір сондықтан да біздің инспекторлар қазіргі түнде ол интерактивный уроктар болып істейміз. Оған қоса біздің мынау неде Қостанай облысының қуыршақтар театры бар. Біз соға история тушилы, пожары тушилы деген бір әдемі спектакль қойылым қойдық. Сол спектакльға балалар шақырып өрт қауіпсіздігін түсіндіреміз, өрт қауіпсіздігін түсіндіреміз. Оған қоса біздің өзіміздің КСК-да, Карбышев, неде центр жақта, Гоголяда біздің өзіміз өрт сөндіру бөлімдеріміз бар. Адамдарға көзбен, іспен немен көрсетіп отырамыз. Сондықтан да қазіргі таңда бүкіл оқушылар бізде қонақта, бізде ашық есіктер әрқашан дайын. Біздің әріптесімізде отыр, бұларды өз талаптарынан бүкіл жұмыстарын көрсетеді. Енді бұл айтқан кезде сөзбен емес, іспен де көрсетіп жатырмыз. Оны бір мектептерде, енді мектеп қазір болды, каникулдарда біздің инспекторлар шығып, бүкіл заманауға сай тырысамыз енді. Әртүрлі өздерімізбен сыйлықтарымызды апарамыз. Балаларды енді заманауи балаларымызбен жұмыс істеуге тырысамыз. Бірмен айта, солармен жұмыстарымызды ол арғатай да жалғастырады, бұл тек қана бастамасы деп айта алады. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы сөзбен істегенше іспен дәлелдеп көрсеткен әлдеқайда балаларға түсінікті және тез қабылдайды. Әрине. Жақсы, енді қазір айтып жатырмыз, алдағы уақытта аптап ыстық келе жатыр. 40 градусқа дейін баруы мүмкін деп жатыр, я? Жалпы осы аптап ыстықтан адамдар қалай қорғану керек? Күн өту, ол күннің астында ұзақ уақытта жүрген кезде болады. Күн өту белгілері ол қысық болады, сосын бас ауыры, бас айналу, жүрек, сосын ауыр жағдайда болады, естен тану болады. Сосын алдын алу, это біріншіден жеңіл киіммен жүру керек, аяқ киім. Сосын басына панама немесе ақ орамал кию керек. Зардап шеккен көрген кезде оны көлеңкеге немесе салқын жерге апару керек. Сосын оны арқаға жатқызамыз и суық сумен ағзаны салқындатамыз. Ауыр жағдайда медициналық көмек көрсету мамандарын шақырамыз. Яғни бұл күн өтіп кеткен жағдайда көрсетілетін көмектер, иә? Көмектер, иә. Жалпы адамдар жалпы қалай қорғану керек? Негізі ең басты сұрақ. Ең басты ол бізде балалар, сосын жүкті әйелдер, оларға именно күн сәулесі 11-ден 16-ға дейін өте қатты болады. Сол кезде бір салқын жерде далаға шықпау керек. Сосын алдын алу ол өзімен суық су керек. Аламыз суық судан немесе шарын болу керек. Сол жағдайлар
Я көрермендерімізге тағы бір түсіндіріп өтейік. Я қымбатты телекөрермен, жалпы енді қонақтарымыздың айтуы бойынша сағат 11-ден 4 аралығында күн бізде аспанда шақиып тұрады. Яғни күн сол кезде қатты түседі, сондықтан да сол аралықта барынша үйден шықпай, үйде болуға кеңес береді. Сондықтан да барынша өзімізді қорғайық, себебі әрине денсаулық ол өзімізге керек дүние деп айтсақ болады. Жақсы, керемет. Ары қарай жалғастырайық. Енді жалы айтыватыстар осы үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз деп. Енді осы өрт мәселесінің алдын алу үшін қандай шаралар жүзеге асырылып жатыр? Қандай іс-шаралар? Енді іс-шаралар дегенде оқу жаттығуларымыз. Мысалы, бізде оқу жаттығу деген әр адам өзің шындай білу керек дейді ғой. Сондықтан да біздің жеке құрам оқу жаттығудан шаршамайды, сондықтан да біз үлкен қазір оқу жаттығулар өткіземіз. Дала өрттеріне үлкен осы Алтынсарин ауданында біз үлкен республикалық команда штабты жаттығу өткіздік. Бұнда әрбір мысалы, әрбір құрам, бұл өрт болған кезде бірақ адам өрт сөндірушілер ғана жұмыс істемейді ғой. Бұнда бүкіл құзырлы органның бүкіл адамдары жұмыс істейді. Мысалға, міне біздің әріптестеріміз де сыртта қалмай, жергілікті атқарушы орган орман алқаптарында қазір біраз жерлерде өзі не болсын, мынау ауыл шаруашылығының өзінің нелері бар. Сол кісілер бәрін сол мынау жаттығу ретінде бүкіл істерімізді бір қайталап бір не істеп аламыз. Бірақ ең басты айтқандай, өрт сөндірген алдын алуға ол бізге абзал кішкене. Сондықтан да мынау орман алқаптарында не деп айтылады? Минерализованный полосы дейді, кешіңіздер. Минерализованный полосы болады, бұл орман алқаптарының 6 метрді бетіп жер жыртық қойып дайындалады. Өйткені мынау жолдың бойы, сосын мынау қазіргі бізде, мысалы енді мына жақта қарайтын болсақ, Әулиекөл ауданына баратын жолдарда мынау жолдың өздеріңіз өтіп бара жатқанын көрсеңіздер, минерализованный полос жасаймыз. Бұл полосының мынау например, жолдың бойынан бір сіреңке, не мынау например, темекінің несі түсіп қалатын болса, оларға да кетіп қалмау керек. Сондықтан да оның 6 метр болады, ол жердің жыртылып, бұл жерін шөп өспейтін қалдыратындай. Сондай бұның күтім жасайды өзі сол жердегі кісілер. Сондай нелер болады, бұл минерализованный полосталар болады сол жерлерде. Осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Қазіргі ертең Қарасу ауданында тағы да бір оқу жаттығу жұмысына дайындалып жатыр. Оқу жаттығу болады Қарасу ауданында. Онда біз Қарасу ауданында жанында жатқан бүкіл аудандарды бірлесіп, ұзақтан Әулиекөл ауданы, Науырзым ауданы бүкіл жеке құрамды жинап, осы жұмыстарымызды, жаттығуларымызды жасаймыз. Вместе с тем, по именно тренировкам, мы знаем, что среди пожаротушителей появился спорт ваш профессиональный. Как часто вы занимаетесь этим спортом? Допустим, поднятие по лестницам и так далее. Вот спорт именно по видам пожаротушения ваш профессиональный? Да, у нас есть пожарный профессиональный спорт, скажем, ПСП, да. Ну, вообще, в основном, именно у нас команда именно занимается. У нас есть специальная команда, это среди личного состава департамента ЧС, совместно с службой пожаротушения. У нас есть своя команда, это 7 парней и 7 девушек. Непосредственно они тренируются, да. А в основном наши все спасатели, они тренируются то же самое. Просто идет у нас спортсмены, у них отдельно каждый тренировка. Это я как говорил, вот как вы и говорили, это залезание на башню, это на время. Но наше то же самое, только учитывая спортсмены наши, они вот недавно съездили в Чимкент, и мы приехали в призовые места. У нас Айнура заняла первое место, девушка у нас тоже заняла. В принципе, у нас тренировки неплохие проходят. А сотрудники наши, именно департамента, именно службы пожаротушения, мы это все делаем в боевке. Просто вот это получается вся боевая одежда наша, это наш аппарат сзади, и мы начинаем тренироваться. Тренировки у нас часто проходят. У нас тренировки еженедельно проходят. Каждые 3 раза у нас есть, вот, согласно утвержденному плану БСП, мы подходим, проводим вот эти все масштабные тренировки. Мы тренируемся. Ну, чтобы было легко в бою, как говорится, тренируемся с утра до вечера. Насколько я знаю, сама по себе одежда пожаротушителя весит около 30-40 килограмм вместе со всей техникой, вместе с противогазом и так далее. Насколько сложно именно в этот момент заниматься спортом и одновременно, так скажем, тащить на себе этот груз? Да, она, в принципе, как и говорили, вы приезжали же к нам, вы же тоже мы были у нас в гостях, да, она очень вес имеет. Ну,
тренируются. Как говорят, наша профессия требует таких подготовки физических. Потому что, представь себе, вот сейчас 30-градусная, да, получается, жара. Ты в боевом костюме, плюс к этому у тебя 30-40 килограмм, это аппарат. Ну, и вот, получается, нам, парням, приходится, чтобы быть сильными, тренироваться каждый день. Наши сотрудники тренируются каждый день, чтобы это всегда было. Угу. То есть всегда находятся в форме. Да. Но непосредственно рядом с пожаротушителями всегда находятся и медицинские работники, фельдшера и, так скажем, врачи квалифицированные. Расскажите, пожалуйста, какую работу вы ведете во время чрезвычайных ситуаций? Ну, во время ликвидации, да, если взять чрезвычайные ситуации, там уже непосредственно идет это оказание первой помощи пострадавшим при ЧС. Это, допустим, если выехали на пожары, там в первую очередь это идет осмотр хозяина. А если у нас какой-то крупный пожар, то, конечно, всех, кто там были эвакуированы, всех в первую очередь это осмотр. И там уже по степени тяжести идет сортировка пострадавших. Угу. Сортируем пострадавших. Вначале мы, конечно же, если мы видим, что есть на пожаре, допустим, на вызове тяжелые пострадавшие, то их осматриваем в первую очередь, и, конечно же, их в первую очередь отвозим в больницу. Ну и по степени тяжести. Те, кто легкие, их уже осматриваем в конце. И, конечно же, наша первоочередная задача – это также соблюдение техники безопасности на выезде, и также это осмотр наших сотрудников, которые работают непосредственно в месте ЧС. Это пожарные, спасатели, потому что всегда есть риск, если они где-то работают на высоте, риск есть, что может завалиться крыша, либо может сорваться с высоты, может быть, да, такие какие-то случаи. Поэтому мы всегда наготове при таких случаях. Ну, все выезды, конечно же, по-разному. Не можешь сказать, что один вызов проходит одинаково. А как поэтому часто вам достаются пациенты именно с тяжелой степенью? Ну, как часто у нас мы выезжаем совместно со скорой помощью и уже непосредственно на вызове уже проводим сортировку. То есть это зависит, конечно же, от тяжести случая. То есть, допустим, пожар, допустим, либо ребенок где-то поиграл, да, спичками там, ну, успел потушить. Или если там какой-то крупный пожар, либо какая-то прочее, вот когда были взрывы различные, да, у нас зимой. Ну, как-то это не зависит от времени года, зимой и летом бывают такие ситуации. Тут статистику не можешь привести конкретно, что, допустим, зимой больше бывает пострадавших, летом меньше, она всегда по-разному. Понятно. Ну и, конечно, это зависит все-таки от людей самих, чтобы люди осторожно обращались даже дома с бытовыми предметами. Яқын бәтті телекөрермен, асыған үзілістен кейін біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастыратын боламыз, ал бағдарламамызды әрі қарай талантты тобылдықтар жалғасын. Құбылып тұрса дағы барманы, адамзаттың алға бастар арзаны, мүроғындай момышылы бауыржан, туа біткен туралықтың тарланы. Әрбір сөзі жасырпаққа тағылым, бойға жиған ақылы мен сабырын, өмір бойы шындық үшін күресіп жалғандықтың тіліп түскен тамырын. Жауынгерді айналдырып құрышқа, тайсалмастан кірген талай ұрысқа, ұрпағына үлгі болған ғұмырын, ұқсатамын жарқылдаған қылышқа. Жүру үшін тура жолдан бұрылмай, ар мен намыс бірге туған ұғымдай, біздер үшін рухы биік бауыржан, батырлық пен ақиқаттың туындай. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Аязбек Мырза, енді өзіміз де білеміз, кейбір жерде, мысалы, саяхатқа шығуға болмайтын жерлер бар, я, мәселен, шығып демалуға болмайды, кәуап пісіруге болмайды деген секілді. Егер сол жерлерді ескермей, сол жерге саяхатқа шығатын болса, әкімшілік тарапынан қандай жаза қолданылады?
Ондай осындай сіз айтып кеткендегідей талаптар сақталмайтын болса, бізде төтенше жағдай департаментінің инспекторлары әкімшілік құқық бұзушылыққа тартылады, хаттама толтырылады. Қазіргі таңда осы өрт қауіпті кезеңінен басталып бері 141 әкімшілік хаттамасы толтырылған. Өзіміз айтып кеткендегідей, мына орман алқаптарында бекітілмеген жерлерде кәуап пісіру деп айтайық, немесе костер жағу деген сияқты тыйым салған өте. Жалпы сосын мынау өздеріңіз білесіздер, бізде саябақтар бар. Саябақтарда мынау кезінде біздегі мына өздеріңізді біз эфирді қарап отырдық, сол кезде таза Қазақстан дейді, сол кезде осы мынау субботниктер кездерінде адамдар мына жапырақтарды жағу оқиғалары көп тіркелді бізде. Ол біздің заңнаманы 55-ші өрт қауіпсіздік 55-ші бұйрығымызға сәйкес мұндай қоқыстарды жағуға тыйым салынған. Бұл Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық 336-шы бабына сәйкес айыппұл төленеді. Айыппұл өте қақшылай, бұл да не былай айтқан кезде предупреждение жоқ, ескерту жоқ, сразу айыппұл төленеді. Сондықтан да біраз оқиғалар осы бағытта тіркелді. Ал жалпы талабы бұның 50 метр қашықтықта жағуға болады. Оның үстіне 50 метр дегеніміз ол не дейді ғой, мына ғимараттың 50 метр болу керек. Оған қоса желдің де жылдамдығын қарау керек. Мысалға жанған ұшағын ұшырап кетуі мүмкін. Сондықтан да осындай біздің рейдтік, бұл нам айтқан 105 біздің мобильдік топтарының рейдтік бақылау кезінде осындай нелерді анықтады, и және осы кісілер сақтамаған кісілерге айыппұл төленді. Осы жыл бойынан бері осы тәртіп бұзғандар саны қанша? Статистикалық талдау жасайсыздар ма жалпы? Иә, сол жалпы оқиға жыл басынан бастап 141 оқиға болып тұр қазіргі таңда. Бұл именно сақтамаған адамдарға айыппұл, жеке айыппұл салынып, әкімшілік хаттама толтырылды бұл кісілерге. Мен біліп жүрген абзал ғой енді жалпы. Енді бәріміз білеміз, енді жаз басталған кезде өрт болуы өте жоғары, иә. Жалпы осы жыл басынан бері осы Қостанай облысында, жалпы Қостанай өңірінде қанша өрт тіркелді? Бұл енді біздің жалпы былай статистикамызға қарайтын болсақ, жалпы жыл басынан қарайтын болсақ, оның ішінде бүкіл өрттерді тіркейтін болсақ, оған қоса өзіңіз білесіз күн ыстық кезіңізде бізде осыдан бір 2 апта бұрын үлпек болды. Үрпектердің ағаштарын үрпек тарату болды, иә. Былай айтқанда орысша айтқан топольник болды. Оларды да болды, оқиғаларында дала өрттері жалпы 280 өрт бізде жыл басынан тіркеліп тұр. Ал мысалы 2023 жылы салыстыратын болсақ, 2023 жылы бүгінгі таңға дейін уақыт санап отырық қой енді, иә. Осы жартыжылдық деп айтайық, иә, 6 айлықта 428 өрт болған. Биылдыққа енді былай қарағанда 2 есе азайған. Бұл енді біздің жұмыстарын, жігіттердің жұмыстары. Жалпы ең бастысы мынау солай айтқандай ескерту ғой. Ескерте отырамыз. Ескертуден біз шаршамаймыз, біз ескерте береміз де қазірде. Сондықтан да статистика бойынша сол дала өрті мынандай айтып кеткендей, біз бөлеміз де, бізде өрттер бөлінеді, мынау дала өрттерін біз жеке статистика ұрамыз. Дала өрттен айтып кеткендей, мана мен өзім айтып бердім, 2 шөп өрті және мынау 18 оқиға тіркелді. Бұл дала өрті және орман алқаптар жанғандар. А 208 ол жалпы. Оның ішінде мынау айтқандай үрпектердің өрті, үйдегі машиналар болды. Статистикамыз қазір таңда осылай. Хатиша, ранее вы говорили о том, что помимо Центра медицины катастроф на ЧС выезжает также и скорая медицинская помощь. Давайте еще раз напомним нашим телезрителям о том, чем же отличается ваша помощь также от скорой медицинской помощи. У нас отличие, если в общем, то и мы оказываем медицинскую помощь, и они оказывают медицинскую помощь. А отличие у нас в том, что у нас больше направлено на ЧС. То есть мы выезжаем на вызовы на ЧС, это пожары, ДТП различные. Также у нас на выезды с нами выезжает психолог, вот чем мы отличаемся. То есть оказывается сразу медицинская помощь и сразу же психологическая помощь. И если вот, допустим, взять, допустим, трассовый медико-спасательный пункт наш, который имеется, вот их тоже сравнить, если выезжают они и ЦРБ, они выезжают всегда вместе, ну, в основном выезжают вместе, потому что выезжают они на ДТП, и там у нас бригада оснащена еще и спасателями, то есть выезжают сразу медики и спасатели. То есть при ДТП разжимают машину, извлекают пострадавших, то есть без спасателей там никак не получится. Но ответственность на сотрудников именно департамента чрезвычайных ситуаций за их жизни несете вы, да?
за спасение? Да, за спасение получается, да. У нас как идет медицинское обеспечение сотрудников. Ну, не было такого, чтобы как-то у нас пока еще как-то хорошо у нас обошлось, что не было таких случаев, чтобы у нас пожарные, ну, как-то какие-то были серьезные травмы, такого не было. Потому что они ежедневно у нас обучаются, и мы также их обучаем медицинской помощи. Они у нас как имеют статус парамедика, поэтому в некотором роде они тоже как медики также знают, как оказать медицинскую помощь. Ну и, конечно, техника безопасности. То есть вы также проводите определенные мастер-классы по оказанию медицинской помощи. Расскажите поподробнее. Если взять у нас среди сотрудников, то да, конечно же, мы и сами проводим обучение, то есть проводится обучение ежегодно, отправляются наши медики согласно плану на обучение. И затем мы уже проводим это лекции не только среди наших сотрудников, да, вот пожарных, и также проводим среди это школьники, обычное население, чтобы люди знали, как оказать помощь. То есть это, наверное, по опыту уже других стран, также мы перенимаем от них. Угу. Ну, с ваших слов мы действительно еще раз убедились в том, что сотрудники департамента по чрезвычайным ситуациям всегда в форме и всегда готовы прийти на помощь. Ну и еще одна традиция нашей программы – это, так скажем, сказать свои пожелания нашим дорогим телезрителям, тем более в такое время, когда нужно сохранять технику безопасности, особенно противопожарной безопасности. Вторая камера специально для вас, телектермис бар болса, оларды көрермендерімізге білдіре аласыздар. Мүмкін көрермендерімізге айтар кеңестеріңіз бар шығар, екінші камера сіздер үшін. Ну, хочется, конечно, пожелать, чтобы не попадать в чрезвычайные ситуации. Но если, допустим, случилась какая-то ситуация, обязательно звоните в службу 112. Это единый номер у нас по области, даже если нет у вас связи, в любом случае сможете дозвониться. И также это беречь себя, берегите себя и своих близких. Ну и в жаркую погоду, конечно, желательно оставаться дома под кондиционером. Жалко. Yes, айтқандай, адамның, әр адамның өмірі өз қолында ғой. Біз қанша үгіт насихатымызды жібермесек те, жаттығуымызды істемесек те, адам сақтанған сақтайды. Сондықтан да құрметті көрермендер, сақтанып жүріңіздер. Әріптесім айтқаныңызды, төтенше жағдай орналатын болса, 112-101 нөміріне хабарласыңыздар. Жазғы демалыстарда өзіңізді күтініп жүріңіздер. Мынау қазір күні соңына байланысты суға шомылу кезеңінде өте сақ болыңыздар. Кішкентай балаларыңызды қараусыздау қалдырмаңыздар. Я Язбек Мырза, Хатиша ханым, арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Спасибо большое, что уделили время нам. Ну и, конечно же, желаем вам удачи и пусть будет более больше осознанных граждан. Я қымбатты телекөрермен, өкінішке орай бірінші лектің сұхбаты өз мәресіне жетті. Арнамыздан алыстамаңыздар, аздаған минуттардан кейін екінші лектің қонақтары келіп жайғасатын болады. Да, дорогие телезрители, будьте с нами на одной волне, ну а сейчас в нашей студии звучит музыкальная композиция.
өрсе келмейдін. Алладан басқаға есеп келмейдін. Адалды ұраны жүрәнім бәрі, ұлтымның тұмары қыранылдарым. Қазақтың жігіттері, бабамыздың көзі. Қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі. Жатқан байға арыған, оқ пенен оқа. Қазақтың бұлдары, қазақтың өзі. Жігіттері, бабамыздың көзі, Қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі. Жатқан байға арыған, оқ пенен оқа. Қазақтың ұлдары, Қазақтың өзі. Ну что, дорогие телезрители, мы снова с вами находимся в прямом эфире, номер студии 54-39-04. Сегодняшняя наша программа посвящена действительно интересным темам. Мы узнаем много новой и полезной информации. Ну а сейчас настало время узнать о молодежных проектах. Возможно, и вы, дорогие телезрители, заинтересуетесь и присоединитесь к их реализации. А у нас в студии Дильназ Бисенова, координатор проектов корпоративного фонда Жастаруха Костанайской области. Добро пожаловать к нам в студию. Здравствуйте, очень приятно, спасибо за приглашение. Спасибо, что вы всегда с нами. Расскажите, пожалуйста, мы знаем, что вы с корабля на бал вернулись с акции «Таза БСМБ», как раз-таки под эгидой акции «Таза Казахстан». Как проходило данное мероприятие? С самого начала, как была запущена акция, мы с молодежью, с активистами, с партией выходили на улицы города. А сейчас мы конкретно каждый четверг выходим на набережную Шагала, так как она пострадала после паводков. И мы там наводим порядок. Ну, проводится колоссальная работа, она будет проводиться, наверное, все лето и всю осень. То есть каждую неделю мы будем выходить. Даже сейчас, если можно пройти, можно заметить, как изменилась набережная после паводков. Там стало намного чище. Угу. А сегодня сколько мусора удалось собрать? Много ли мусора собрали? Каждый раз мы собираем очень много мусора, потому что потом это все вывозит техника. Мы просто ее убираем, технику увозит дальше. Замечательно. Но сейчас лето, это время отпусков, но несмотря на это, работа ведется в самом разгаре, и молодежь, думаю, вовлечена в различные проекты, помимо «Таза Казахстан» и, так скажем, облагораживания своей территории, где живем. Расскажите, пожалуйста, какие проекты сегодня поддерживает и реализует молодежь? На данный момент мы ведем два проекта, наш корпоративный фонд. Это проект вместе с управлением общественного развития и молодежным ресурсным центром. Что касается первого проекта, этот проект направлен на профессиональную самореализацию, на развитие критического мышления молодежи. То есть в этот проект входят различные конкурсы областные, туда входят мероприятия для студентов. На примере, вот на прошлой неделе у нас состоялся финал конкурса на площадку для досуга молодежи, то есть там участвовала только сельская молодежь, участвовало 10 районов, было 30 участников. Каждый из них представил свой проект, и был всего лишь один победитель, который выиграл 1 миллион, чтобы реализовать свой проект, и 100 тысяч как автор лучшего проекта.
таких конкурсов у нас еще два. На данный момент у нас на этой неделе также будет финал конкурса Startup Way, это конкурс стартап-проектов. Там также участвуют ребята, молодежь с 10 районов, там уже побольше участников, около 50 участников. Совместно ведется он с Kostnaya IT Hub. Вот, там также будут победители, которые получат миллион на реализацию своего стартапа, но там уже будет три победителя. И этот конкурс уже подходит к концу, мы уже на этой неделе подведем итоги. Сейчас у нас еще есть конкурс социальных роликов, то есть ребятам нужно просто снять видео. Там есть две номинации: лучшее видео, лучшая инфографика, и победитель тоже получит ценные призы. Вот. Такие конкурсы у нас ведутся. Также в рамках проекта мы проводили конкурс одной речи «Полилог». Он ежегодно проводится, ежегодно мы его также проводим. Также по второму проекту, который ведется у нас совместно с Молодежным ресурсным центром, он больше направлен на значимые даты, на праздники и на досуг для молодежи. То есть в течение 3 месяцев за лето каждую неделю, каждый четверг мы проводим вечерние мероприятия для молодежи. Это как караоке-вечер, спортивный досуговый вечер, уличные танцы и арбат. Вот, получается, с начала июня мы провели пока что кустанайский арбат. Там были выставлены украшения ручной работы, мастера с нашего города. Также вот сегодня у нас пройдет мероприятие «Открытый турнир среди жителей», бесплатно совершенно, около марта он будет проходить. Там будет настольный теннис, армрестлинг, профессиональные судьи. То есть любой желающий может подойти и поучаствовать там. Такие мероприятия у нас проводятся, и каждому празднику у нас будет проводиться мероприятие. Вот, в принципе, могу много говорить, какие мероприятия у нас проходят, но если вопросы, буду рада и вопросам. Да, действительно, как раз-таки для наших телезрителей, мы говорим 20 июня, день эффективности, есть замечательная возможность поучаствовать и выиграть определенные призы, да? Да, в каждом мероприятии у нас есть какие-то призы, небольшие, ценные, либо памятные, символические, но призы не всегда есть. Но всегда приятно получать подарок, поэтому, дорогие телезрители, сегодня около ТРЦ Март в 6 часов вечера мы будем ждать на открытом турнире настольного тенниса и армрестлинга. Любой желающий может подойти. Это мероприятие для жителей города. Вот. Также это будет проводиться и в июле месяце, и в августе месяце. Но также у нас проводятся караоке-вечера. Все будет проходить на центральной площади города Кустная. То есть каждый четверг в 6 часов вечера в центре всегда мы. И у нас различного рода мероприятия проходят там для жителей. То есть каждый четверг для наших жителей Кустанайской области будет просто ярким и наполненным различными эмоциями. Во-первых, это чистый четверг, экологические акции «Казахстан». Во-вторых, это, конечно же, проекты и интересные мероприятия корпоративного фонда «Шастаруха». Замечательно. Но мы говорили о том, что ряд молодежи представили свои проекты на организацию досуга для такой же молодежи, как они. Вот с этого места поподробнее. Для чего был создан данный конкурс? Для того, чтобы у сельской молодежи было место, где они могли реализовывать свои идеи. То есть в рамках данного конкурса многие подали идею, как открыть свой open space, коворкинг. Кто-то хотел открыть свой спортивный клуб, стрельбу из лука, но то есть некоторые проекты они были похожи. Многим районам сельской молодежи им не хватает такой площадки, где они могут приходить, реализовывать какие-то идеи, что-то делать для молодежи. Вот. Но победителем вот на этом конкурсе, который прошел на прошлой неделе, стал парень, ему 18 лет, он только вот закончил школу, поступает в университет, и у него была идея проекта сделать как бы такой пляж,
на территории своего района, села Денисовка. Вот. И этот проект как-то больше был уникальнее, что ли, и он стал победителем. Угу. Действительно, летом это один из таких нужных проектов, когда хочется искупаться, да, сходить на водоемы, но не всегда есть разрешенные места. Действительно интересно, но хотелось бы все-таки узнать о проектах, которые проходят именно каждый четверг. Угу. Кому пришла идея создавать интересные площадки для жителей Кустанайской области? Ну, как я уже говорила, что этот проект ведется совместно с молодежным ресурсным центром, то есть это по государственному заказу. Мы вместе его реализуем. Ну, и мы пришла идея, мы просто совместно его ведем. Угу. А как часто молодежь вызывается на реализацию подобного проекта, в помощь вам, вот, хотим что-то организовать, угу, хотим помочь и так далее? Есть ли инициатива от молодежи? Инициатива от молодежи не всегда есть, да. Угу. Ну, сейчас в летнее время, конечно, так как школьники на каникулах, студенты, ну, кто-то разъехался, кто-то отдыхает, их не так много, но в учебное время всегда ребята приходят с инициативами, и мы всегда их поддерживаем. Вот, например, сейчас мы Жастарухэ по инициативе Бигбуата Жазыкбая, вы, наверное, знаете, он организовывает медиа-турнир, который будет проходить 30 июня. Мы являемся информационными партнерами, то есть также он пришел к нам с инициативой, ну, помочь, что он вот организовал такое мероприятие. Мы как бы ответили ему, да, конечно, мы готовы быть соорганизаторами, быть информационными партнерами. То есть такие идеи есть, ребята приходят, молодежь приходит, мы всегда стараемся поддерживать это. Угу. Ну, а сейчас для тех, кто смотрит и задумывается все-таки тоже прийти со своими идеями, куда можно обращаться? Обращаться можно по адресу Гоголя 111, вход слева с торца, Жастаруха. Мы будем всегда рады вас ждать с 9 до 6:30, до вечера. Любые идеи, которые у вас есть, приходите, мы поможем в реализации. Угу, замечательно. Ну что, дорогие телезрители, я думаю, вы запомнили адрес и, конечно же, контактные номера. Ну что, мы продолжаем наш прямой эфир после небольшой паузы в эфире рубрика. События календаря в этот день, 20 июня, в истории мира и Казахстана, в нашей рубрике «Этот день в истории». День беженцев. Отмечается он с 2000 года как всемирный по решению Генеральной Ассамблеи ООН. День защиты слонов в зоопарках. Современный календарь праздника включен и такой, хотя он пока еще неофициальный. Отмечается День защиты слонов с 2009 года. Идея была предложена активистами в защиту животных. События в мире и Казахстана в этот день, 20 июня, 1793 год, американец Уэлли Уитни запатентовал хлопкоочистительную машину. 1840 год, Самуэль Морзе запатентовал телеграф. В 1967 году Мухаммед Али приговорен к 5 годам тюрьмы и штрафу в 10 тысяч долларов за отказ служить в армии Соединенных Штатов Америки, участвующей во Вьетнамской войне. 1990 год, принята декларация о государственном суверенитете Узбекистана. 20 июня 1925 году начало работы первого отделения Госбанка СССР в Казахстане. В 1930 году приступили к строительству шахты на пласте Верхняя Марианна, что у Караганды. В 1992 году первый в истории Казахстана поезд международного сообщения был отправлен за рубеж. Следовал он из Алматы в китайский Урумчи. В этот день родились. В 1927 году родился Вячеслав Котеночкин, режиссер, художник и мультипликатор. Известный мультфильм «Ну, погоди». В 1937 году родился Николай Дроздов, советский ученый-зоолог и зоогеограф, ведущий телепередачи «В мире животных». В 1967 году родилась Николь Кидман, австралийская актриса, обладательница наград «Оскар», «Золотой глобус». В 1952 году родился Жуматай Алиев, казахстанский государственный и политический деятель, академик Республики Казахстан. Ну
что, дорогие телезрители, узнали о календаре событий, что происходили у нас в Казахстане. Ну, а теперь давайте продолжим наше интервью. Конкурс социальных роликов. Расскажите, пожалуйста, что он под собой подразумевает и какая цель данного проекта? Данный конкурс он был запущен с 20 мая, и заявки будут до 1 июля. Возможно, мы продлим заявки, если будет очень много желающих. Что он из себя подразумевает? То есть он нацелен на именно молодежь области. Также там могут принять участие все 10 районов нашей области. Есть... Получается, темы определенные по концепции молодежной политики. То есть там есть 6 подтем. Мое развитие, будущее, ценность, семейные ценности, возможности для молодежи. То есть можно выбрать любую из 6 этих подтем, снять социальный ролик, отправить нам, как я уже говорила, будет победитель в двух номинациях: лучшее видео и лучшая инфографика. Для того, чтобы ознакомиться вообще с этим конкурсом, можно перейти на нашу страницу в Instagram Жастаруха Костанай. В шапке профиля у нас закреплено положение. Можно ознакомиться с положением, либо написать нам директ, мы ответим и ознакомим с конкурсом, если будет желающие. Замечательно. А есть ли желающие поучаствовать в данном конкурсе? Уже приходят заявки? Да, на данный момент приходят заявки. Что меня удивляет, очень молодые люди отправляют, школьники, по своей инициативе нам пишут в директ, чтобы поучаствовать. Ну, да, желающих много. И также призы, собственно говоря, имеются. Да, за конкурс будут ценные призы. А какие, пока что не скажу, но ценные призы, конечно, будут. Награждение будет для участников. Сохраним небольшую интригу, но, дорогие телезрители, также можете поучаствовать в этом проекте, провести лето продуктивно, так скажем. Ну что, также помимо этого организуется конкурс стартап-проектов «Стартап-вы». В каком формате он проходил? Совсем скоро состоится финал данного конкурса, как я понимаю. Да. Ну, вообще, сам конкурс он называется «Тәуелсіздік ұрпақтары». Он проводился с самого начала года, то есть начался отбор заявок, нам поступали заявки, мы также запускали его в социальные сети. И, как я уже говорила, там участвуют 10 районов нашей области и 50 участников. То есть там участвует как и один человек мог податься, так и целая группа. В рамках этого конкурса у нас проходило обучение в самом начале проекта, то есть мы собирали участников со всех районов в одном месте, в смарт-центре. Позвали менторов, трекеров, которые их обучали по тому, как вообще придумать саму идею стартапа, как ее реализовывать. За один день у них прошло это обучение. После этого обучения они уже начали, кто-то был уже с готовым бизнес-планом, кто-то додумывал, у кого-то новые идеи появились, и то есть они расписывали этот бизнес-план. После этого для ребят, как они уже утвердили свой бизнес-план, подали уже заявки после обучения нам. Для них уже проводилось обучение онлайн и офлайн. То есть были также трекеры, которые их обучали, кому как было удобно подключиться. И они уже им там говорили про проект, как его представить, на что сделать больше уклон. И вот это обучение вот буквально неделю назад закончилось. И вот мы будем проводить на этой неделе, в субботу, полуфинал-финал. То есть там также будет конкурсная комиссия из числа людей, кто-то реализовывал стартап-проект. Они будут отбирать их. Инициативных ребят очень много молодежи, которые хочет реализовать свой стартап. Вот после финала узнаем, кто эти три счастливчика, которые получат миллион на реализацию своего стартапа. Получить миллион желает действительно каждый, но для этого в первую очередь нужно потрудиться, написать свой стартап. Насколько я знаю, этот проект является традиционным. Да, этот проект ведется ежегодно. В прошлом году мы также вели этот конкурс.
После этого конкурса у нас были ребята, которые реализовали свои стартап-проекты, они до сих пор их ведут. Самое интересное, что после того, как ребята, которые выиграют, получается, свой призовой фонд, для них, получается, на этом все не закончится. Для них также дальше будет проведено обучение, то есть за ними будут следить трекеры, и также с ними познакомятся победители прошлого года, и они им расскажут о плюсах, о минусах, как вести дальше свой проект. То есть мы их будем полностью курировать до конца. Вот. Ну и еще одна традиция нашей программы, это действительно, если у вас есть пожелания к нашим дорогим телезрителям, так скажем, поделиться ими, и есть возможность позвать участвовать в данных проектах на следующий год. Хотелось бы обратиться, наверное, больше к молодежи, так как я больше веду работу с молодежью. Хотелось бы сказать, чтобы ребята не упускали свои возможности, пробовали себя в чем-то новом, развивались. Для молодежи нашей области действительно есть много разных проектов, много разных конкурсов, мероприятий, в которых они могут поучаствовать, в которых они могут быть и организаторами, прийти к нам. Можете подписаться на нашу страницу «Жастар Рухы Кустанай», мы активно ее ведем. Там есть вся информация о наших мероприятиях, и мы будем только рады. Спасибо, что сегодня нашли время и после акции пришли к нам, рассказали о своих проектах. Желаем вам дальнейших успехов в реализации. Ну что, дорогие телезрители, 90 минут эфирного времени подходит к концу. Нам было приятно быть с вами у экранов телевизоров, поэтому подключайтесь в программу «Толбалтынасэс» с понедельника по пятницу в 12:00. Расскажем о самом главном и интересных событиях Кустанайской области. Құрметті телекөрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек келесі кездескенше дейміз. Махаббатым, мархаматым, менің
жүрегімді